Елімізде ішіктер мен тонды таңбалау жобасы аясында бір жылдан аса уақыт аралығында 247 мың бұйымға белгі ілінген. Пилоттық жоба 2017 жылдың қарашасы аяғында қолға алынған. Нәтижесінде салықтан жалтарып, тері бұйымдарын астыртын сатқан кәсіпкерлердің жолы байланған. Таңбалау жүйесі айналымындағы тауардың барлығын жарыққа шығарат дейді кірістер комитетінің өкілдері. Таңбалау нәтижесі туралы бізге айтып беру үшін қаржы министрлігі, мемлекеттік кірістер комитеті жұртшылықпен байланыс басқармасының басшысы Олжас Отар қазір студиямен байланысқа шығады. Олжас Асангелдіұлы, қайырлы кеш. Ішіктер мен тондарды таңбалау жобасы аясында қанша бұйымға белгіленді? Жалпы бұл жоба сауда айналымына қаншалық әсер етті? Нәтижесі қандай? Қайырлы кеш, өмір. Қазіргі уақытта тауар айналымында заңсыз тауар айналымын болдырмас үшін бұл қарсы күрес әлемде ең өзекті проблемалардың бірі болып тұр. Бұның шешудің бірден бір жолы сол өнімдерді цифрлық таңбалау болып табылады. Бұл әлемде 10 жылдан аса қолданылып келеді. Бұның көшбасында Қытай, Бразилия, Түркия, ақш, Еуроодақ тұр. Қазіргі уақытта Қазақстан аумағында әкелінген тері бұйымдарын, жаңа тондарды, ішіктерді таңбалау нәтижесінде 247 мыңға жуық тауарлар таңбаланды. Соның нәтижесінде кеден бажы мен салығынан 177,2 миллион теңге артық түсім түсіп отыр. Сонымен бірге 197,1 салық артып түсіп отыр қазіргі уақытта. Бұл біздің жаңа тері бұйымдарын, тондарды, ішіктерді таңбалаудың нәтижесі деп анық айта аламыз. Темекі өнімдерін таңбалау жобасының аясында қанша тауар таңбаланды? Бұл шылым саудасы нарығына қандай ықпалын тигізді? Темекі бұйымдарын, акциздік бұйымдарын таңбалау жұмыстары біздің 2018 жылдың бірінші қазанынан бастап қанатқақты жобасы іске асырылып жатыр. Қазіргі уақытта бұл жақында ғана іске асырылғандықтан бұның қанша бұйымдардың таңбаланған туралы толық мәліметті бере алмаймыз. Бірақ та осы нарықта таңбалаудың оң нәтиже беретін, жаңа айтып өткеніміздей тері бұйымдарында оң нәтиже беріп отыр ғой. Сол сияқты бұл темекі өнімдерінде де өзінің оң нәтижесін береді деп күтілуде. Жақсы, ал дәрілік заттарды таңбалау жұмысы қашан басталмақ? Жалпы тауарларды таңбалау ісі қалай жүзеге асып жатыр және оның тиімділігі неде? Жаңа айтып өткеніміздей тауарларды цифрлы таңбалау бұл өзіндік пайдасын алып келер. Бұның пайдасы ең бірінші тауардың жаңағы жалған тауар өндірушілердің жолын кесу. Екінші, біздің нарыққа келетін тауардың сіз қай жерден шықты, қай жерге келді, қалай келді, соның бәрін өндірушіден тұтынушыға дейін аралықты кез келген тұтынушы біліп отырады. Сонымен қатар қазіргі денсаулық сақтау министрлігінің құзыретінде дәрі дәрмектерді 1 сәуірден бастап қанатқақты жобасын іске асырамыз деп жоспарлап отыр. Дәрі дәрмектерді таңбалау бойынша бұл жоба алдағы уақытта іске асырылады. Оның нәтижесін алдағы күндері білесіздер. Жақсы, жауабыңызға рахмет, сау болыңыз.